Қазақстан да осы жобасы маған кәсіби вокалдық жағынан ғана емес, сонымен қатар қазақ тілін тереңірек үйренуге көмектесіп жатыр. Сондықтан мен алдарыңызда қазақша сұхбат беріп жатырмын. Өкінішке орай, өзімнің орындауыма көңілім толмады. Мелизмдарыңыз қайда кетіп қалды? Нақты, нақты ноталар. Барлығы бұл айтқанда, сізге ұқсап тұрған жоқ, неліктен білмеймін. Сахнаға шыққан кезде дауысым шаршаңқы болып қалды. Сондықтан осындай пікір айтылды деп ойлаймын. Енді келесі болып жобаны кім жалғастырады? Шынымды айтсам, тәлімгерім таңдау жасаған кезде мен қауіпті аймаққа түссем деп ойладым. Бірақ мені екінші болып таңдаған кезде қуанышым шексіз болған. Алдағы уақытта Аннаны да жобадан көргім келеді. Анна, сахнаға шығыңыз. Анна! Уларова! Осы тікелей эфирден өткеннен кейін үлкен жауапкершілікті сезінемін. Екінші тікелей эфирге дайындығым ойдағыдай болып жатыр. Осы жолғы орындауым тәлімгеріме Сәкен ағайға және басқа тәлімгерлерге ұнайды деп ойлаймын. Қарсыласым Құралайдың дауысы мықты, сондықтан күрделі әндерді қорықпай таңдай алады. Ал Данияр күнделікті өмірде сенімді болса, сахнада да осы сенімділікті жоғалтпайды. Ал менде сахнаға қажет барлық қасиеттерім бар. Оның ішінде харизма, дауыс және энергетика. Сондықтан да мен жартылай финалға өтуге лайықтымын. Келесі кезеңге Сәкенаға айтқан сөзмен «Сандуғашым, сайра бер, ешіне қорықпа» осы сөзбен сахнаға шыққым келеді. Ерекшенімді таба алсаң, мен ерекше сыр сандығым. Қорықпа шуға бара алсаң, сүйді тоқтатпа. Қошеметтеріңіз болсын. Тамаша жарайсын, Анна.
Ал бұл жолғы Аннаның өнері біздің тәлімгерлердің көңілінен шықты ма екен? Ал Майра ханым. Ой, Аннаны қарап, жайнаны сағынып отырмын. Мынау қазақта өте бір жақсы сөз бар ғой. Жаңылмайтын тіл, сүрінбейтін тұяқ дейді ғой. Біз де пендеміз, осы жерде қанша жүз әншіні тыңдап отырып, енді өз басымда сүрініп қалған кезім болды, шатасып қалған кезім болды, иә. Сол сияқты мен өз пікірім енді осы алдыңғы кезеңде Сәкен сәл сүрініп қалған сияқты. Мен алдыңғы кезеңді айтпаңызшы. Жайнаны қалдыру керек пе еді деп жаңағы кімнің өнеріне қарап отырып, жайнаны сағынып отырмын. Енді қазіргі осы орындауыңыз, иә, вокал жағынан айтқанда интонация дейді ғой бізді, иә. Біздің әншілер үшін ең керекті нәрсе интонация, ол жетіңкірелмей қалды. Ол неге жетілмейді? Өйткені мынау дем қолдау бермейді. Мен ойлаймын, ол дем неге қолдау бермейді? Ол адам қатты қобалжығаннан, әншілердің техникасынан, мынау ән айтудағы, енді айта берсек өте көп, мен мынау тікелей эфирде көп сөзбей ақ қояйын. Сондықтан алдыңғы орындау кезінде де сіздің орындағаныңыз маған өз басыма ұнаған жоқ. Өйткені бірақ денсаулыққа байланысты едім де, бәрін кешірдім. Мен ойладым, енді бір аптадан кейін әзір сол кемшіліктің бәрін орнын толтырып, қазір енді керемет бір вау дегізіп бір сондай орындау бола ма деп күтіп едім. Тағы да менің көңілімнен кешіріңіз, онша шыққан жоқ. Мына интонация жағын жетпеуі, иә, бидіңді өзін жаңағы ашылып кеңінен танго ғой, иә, сондай бір ішіне кіріп музыканың ұмытып кету керек еді. Өйткені сахнаға шыққан соң сахна сіздікі, кішкене қысылып тұрсыз да. Сондықтан да мен ойлаймын, жан жақтан келген мынау қысымдарды оңай емес осы күнге жетіп осы жерге келуіңіз. Сондықтан мен тек қана енді тәлімгер өзі шешеді, мен сізге ары қарай сәттілік тілейміз. Өте әдемі қызсыз, иә, сахнада өзіңізді ұстауыңызды, ән айту, әсіресе сіздің осы күнге дейін жеткен осы жетістіктеріңіздің ішінде маған көзіңнің мөлдірін ай деген керемет орындау болды да. Сондай одан да асып түсетін шығарма орындау керек еді. Сондықтан жақсы, сіздің сөздің қысқасы сәттілік. Майра ханым, пікіріңіз түсінікті, рахмет сізге. Енді Ананың тәлімгері Сәкен Мырза, сіздің пікіріңіз білейік. Ұлттық арнада жарнама десем. Енді Майра ханым біздің тіліміздің ұшында тұрған, көкейімізде жүрген әңгіменің бәрін айтты деп ойлаймын. Пендеміз, жұмыр басты. Енді ең бастысы Анна, жалпы осы жобаға келген адамдардың бары, жаңа Маржан айтпақшы, аяндалайық, мұраттылайық, азаматтардың баршасы өздерінің бет бейнелерін, өндерін қалыптастырып, аттарын қалыптастырып үлгерді деп ойлаймын. Сол орайда бұл жобаға қатысқан ешбір қатысушы санын соғып, былайша айтқанда өкінішті кеткен ешкім жоқ деп ойлаймын. Өйткені ең басты бұл жерде көрерменнің махаббаты. Сол себепті ары қарай енді менің сандуғаштарымның, сұңқарларымның өнерінен кейін тағы да бағасын бере жатармыз. Майра ханым ескерткен ескертпелердің барлығы шынында өткен жолы өте денсаулығын қатты сыр берді. Тамағың ауырып, қаншама фониатрға барып, қаншама лор врачтарға барып, сен қаншама емделіп келдің. Соның өзінде әрине бір аптаның ішінде адам құлан таза жазылып кетуі мүмкін емес шығар. Десек те, бұл сахна болғаннан кейін, тікелей эфир болғаннан кейін бұдан да керемет өнер көрсететінді күткен болатынбыз. Бірақ әлі де болса Аннаның ойлаймын берері көп. Ең бастысы сахнаға деген махаббаты, біздің қазақ тіліне деген махаббаты, құрметі, соның барлығы, сахнаға деген құрметі Аннадан байқалады. Анна, рахмет, жолың болсын. Иә, үміт үзілмесін. Көп көп рахмет, Сәкен Мырза. Анна, сәттілік тілейміз. Қобалжымай, бәрі дұрыс болады. Иә, қошеметпен сенің сахна сыртына шығарып саламыз.